Ассалаумағалейкум, ағайын, қалайсыздар, амансыздар ма? Бізде көктемдік настроение қайттан. Күн шығып, күшті болып отыр, бірақ айнала қар әлі. Мынау айтпақшы очки, кеше қолдаушылар беріп жүрген очки. Қалай жараса ма, Қайрат Нұртас кеткен. Мына жерде Әліби тұр ғой, Әліби. Әліби ақ қоянымен күтіп тұрады өстіп. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн болсын бәріңізге, достар. Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Эфир жаққа қарай келдім. Көңіл күй бәрі керемет. Алматыда бүгін погода жып-жылы болып тұр, күшті болып тұр. Сол, короче, ораза ұстап жатқан адамдарға Аллах жеңілден берсін. Тілеген дұғаларыңыз қабыл болсын. Бәріңізге сәтті күн болсын дегім келеді. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін көрісу күні екен. Барлықтарыңызды құттықтаймын. Бүгін қыздарда осындай, ойбай, мынау не болып жатыр? Қыздарда осындай әдемі образ барлығымызда. Сол, біз қазір Нұрсұлтан екеуміз Ассалаумағалейкум, магазинге баратырмыз. Мейрам құтты болсын. Мейрамдарыңызбен барлықтарыңыздың. Біз қазір магазинге барып, менде, кстати, қазіргі таңда ораза емес, бірақ осы жыл негізі ниет етіп жүрмін. Ұстаймын жақында бұйырса, қыздар түсінеді неге екенін. Сол, барлықтарыңызға сәтті күн болсын. 14:30-да біздің эфирді жіберіп алмай, міндетті түрде қарап көріп отырыңыздар. Достар, қайырлы күн, баршаңызға, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі келіп жеткен мереке құтты болсын, көрісу күні құтты болсын. Көрісіп жатырмыз енді, жаңа жылда жаңарып. Уағалейкум ассалам. Көрісу күні құтты болсын. Көрісу күні құтты болсын, бауырым. Ішіндегі. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн, достар. Біз эфир жаққа қарай келдік. Менің жанымда кім бар десеңіздер, Айбек емес. Аяночка. Прикиньте, Айбек емес. Сонымен қазір магазинге бара жатырмыз. Магазинге барамыз, бұйырса бүгін біз ортадамыз. Иә, Яна? Иә? Сол, короче, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгінгі эфирді көріңіздер, оразаларыңыз қабыл болсын.